Бәріңе сәлем, достар! Сендермен мен, Бектұрсын KZ. Қалайсыңдар, достар? Достар, сіздерге бүгін біз деген видео. Достар, бүгін біз сіздерге Дилини модтарын қалай жазатынын көрсететін боламыз. Сіздер құртпай арнаға тіркеліп, лайктарына басып кетіңіз. Ал біз видеоны бастаймыз. Так, бірінші біз Ютубқа кіреміз. Ютубқа кіргеннен кейін Ютубқа Кызырали деп жазамыз. Қазір, күте тұрыңдар. Кызырали деп жазамыз. Так, менде интернет ұстамай тұр дұрыс. Жоқ, Телеграмға көрсете салайын. Так, бірақ Ютубқа Кызырали деп жазсаңыздар, шығады, достар. Кызырали деп жазасыздар, сол кезде Ютубқа шығады. Сіздерге шығуы мүмкін, қарап кетіңіздер. Так, бірінші Телеграмға кіреміз. Міне, менде дайындап қойдым әдейі. Міне, мына жерде Дека Крафт. Менде сурет шықпай тұр әдейі. Дека Крафт деген, достар, міне, мод тұр. Осы мод жазасыздар. Менде қазір скачать етіліп тұр бұл, бірақ сенде скачать етіліп тұрған жоқ болсаңыз, достар, өйстіп жаза саласыздар. Или сіздерде вообще скачать етілмей тұрса, не, осы менің бағана Дилин мод екінші канал деп жазып көріңіздер. А, міне, менде дайын тұр. Майнкрафтта мен әдейі дайындап қойдым. Мен әдейі Майнкрафтқа дайындап қойдым. Міне, все, міне, модтардың бәрі осында сақталған. Барлық мод осында. Соны номер 13-ауыл, бәрі осында, достар. Бағана мен айтқан модтың ішінде бәрі осында. Шағын, ал, достар, міне, мынандай банкомат бар, мынандай, міне, мынандай, мынандайлар бар, сейф бар, бәрі бар, достар. Достар, ноутбук бар, бәрі бар, компьютер бар. Тек бір жаман жері, бір компьютермен, бір кресло және бір түсті компьютермен жүре бересіздер, достар. Бәрі бар. Міне, мынандай ноутбук бар. Сол осы модты қалуымен мен орындадым, достар. Және осы тағы бір сіздерде андай не жоқ болып жатса, андай телефон модқа, мод компота телефон мод деп жазып көрсеңіздер Телеграмға, сол кезде шығады. Міне, міне, бұны Мейірбек деген ағамыз, Мейірбек деген ютубер түсірген. Осыны қай жақтан жазатынын, қай жақтан көрсететінін, бәрін көрсеткен. Сол оның да арнасы Мейірбек деп жазсаңыздар, шығу керек, достар. Бұны сіздерге, достар, сіздерге, мысалы, кино түсіретін болсаңыздар, Ютубқа видео салатын болсаңыздар, осы модтар көмектеседі. Сіздер құртпай ана тіркеліп, лайктарын басып. Біз осы 100 подписчикке жететін болсақ да, 100 подписчикке жететін болсақ, бір досыммен біз батл түсіретін боламыз. Батл деген не? Батл түсіретін боламыз, әртүрлі задание, әртүрлі нелер қоятын боламыз. Бұны мен өзімнің арнамда шығаратын боламын. Сіздер құртпай ана тіркеліп, лайктарын басып кетіңіздер. Давайте, батл шығады менде, батл көп, батл шығады. Сол үшін, достар, менің арнама жазылып кетіңіздер. Ал давайте, достар, сіздермен болғанмен мен, Бектұрсын KZ. Давайте, достар, ал біз кеттік.